Көкшетауда тұрақты мекен жайы жоқ қаңғыбастар да бүгін өз таңдауын жасады. Қалалық әлеуметтік бейімдеу орталығына 31-ші сайлау учаскесінен арнайы бюллетен жәшігі жеткізілді. Себебі сайлау учаскесіне осы орталықта паналаған 45 адамның барлығы баралмайтын еді. Олардың көбі таяққа сүйенген, арбаға таңылған мүгедектер, бірақ дауыс беруге бәрі ниеттеген. Алайда қаңғыбастардың 25-сінде мүлдем құжат жоқ болып шықты. Олар үй-күйсіз қаңғырып жүріп, жеке басын анықтайтын куәліктерінен айырылған. Сондықтан бүгін тек 20 адам ғана кезекке тұрып, өз таңдауын жасады. Баспанам жоқ болса да, менің құқығым бар ғой. Соны пайдаланып, дауыс беріп отырмын. Құжатым болмаған, құжатымды істеп берді. Рахмат.